Түркістанда жедел жәрдем қызметіне 75 жеңіл автокөлік табысталды. Ел игілігіне берілген көліктің іші заманауи құрылғымен толық қамтылған. Бар ғұмырын медицина саласына арнаған ардагер-дәрігер жасалған мүмкіндіктерге дән риза болып әріптестеріне ақ батасын берді. Бастарынан ақ кетпесін, аспандарын ашық болсын, жүздерін жарқын болсын, ұстағандарын асыл болсын. Қасындағы достарыңа адал болыңдар. Мына жортқанда жолдарың болсын, машина үйренесіңдер ғой енді. Не ойласаңдар, сол мақсаттарыңа жете беріңдер амин. Былтыр облыста 645 мыңнан аса адам жедел жәрдем қызметіне жүгінсе, биыл 685 мың тұрғын медициналық көмек шақырған. Көрсеткіш 5% артты. Сондықтан өңір мамандары қосымша техника сатып алуды жөн санапты. Жаңа техниканы тапсыру салтанатына арнайы келген өңір басшысы ақ халатты абзал жандарды мерекесімен құттықтады. Құрметті медицина қызметкерлері, ең алдымен баршаңызды мына келе жатқан жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтағым келеді. Міне бүгін қасиетті Түркістан төрінде өздеріңізбен сондай бір қуанышты сәтте бас қосып тұрмыз. Сондықтан барлығы құтты бола берсін. Әрбір елдің ең сондай басты құндылығы адам, ол айқын нәрсе. Ұлт саулығы жақсы болса ғана қоғам орнықты дамиды. Дені саудың жаны сау деп бекерге айтылмаған. Сол себептен де мынау бүгінгі табыстап отырған сіздердің санитарлық көліктеріңіз құтты бола берсін, ел игілігіне жарай берсін. Айта кетейік, осы жылы денсаулық сақтау саласын дамыту мақсатында 24 нысанның құрылысы басталды. Оның ішінде 18-і ел игілігіне берілді, ал келер жылы 49 мекеме бой көтереді деп жоспарланған.